Мемлекеттік бағдарламалар еліміздегі мыңдаған адамдардың жеке кәсіп ашып, жаңа іс бастауына мүмкіндік беріп отыр. Соның бірі өрлеу бағдарламасы әлеуметтік жағдайы төмен отбасыларды қолдауға арналған қанатқақты жоба ретінде енгізілген болатын. Осы жоба аясында Атырау облысында 2 жылда 140 отбасыға қажетті жабдықтарды сатып алу үшін қаржылай қолдау көрсетілген. Бағдарлама бойынша былтыр 49 миллион теңгеге жуық қаржы бөлінді. Ал биыл жыл басынан бері 14 отбасыдан өтініш түскен. Істің көзін таба білгендердің айлық орташа табысы да артып келеді. Солардың бірі Динара Мантаева шағын ғана шаруасын дөңгелетіп отыр.